Бүгінде білімі мен ғылымы қарыштап қатар дамыған әлем елдеріндегі білім жүйесінің шоқтығы жоғары. Ал еліміздегі білімнің сапасы көпшіліктің көңілін көншітпейді. Оның себебін вице-министр жоғары білім беру жүйесі қажетті деңгейде қаржыландырылмайтындығымен түсіндірді. Өткен жылы жоғары білімге жалпы ішкі өнімнің 0,4% бөлініпті. Ал Еуропа елдерінде жалпы ішкі өнімнің білімге 2-ден 2% жұмсалады. Бүгінгі таңда қаржыландырудың жаңа механизмдері, жаңа бағыттарын ашсақ деп отырмыз. Сол университеттердің инфрақұрылымдарына, университет оқытушылары мен профессорлардың сапасын арттыруға және басқаларға жұмсалады деген оймен айтпақ болып отырмыз. Екінші мәселе жаңа мемлекеттік білім беру гранттарына келетін болса, биылғы жылы әрине ешқандай өзгеріс болмайды, осы жүйені біз ары қарата жалғастырамыз. Білім және ғылым министрлігі жоғары оқу орындарына қабылдау талаптарын тағы сүзгіден өткізуді көздеп отыр. Бұл оқуға түсу мүмкіндігін арттырады дейді. Бүгінгі отырыста көтерілген кешенді тест мәселесінің де қайта қаралып жатқанын атап өтті. Ал ғалым Баймақанов оқытушы ретінде өз пікірін білдірді. Айтуынша, елдегі білім сапасы жақсы емес. Тақ отырған әр басшы өзінің жүйесін орнатқысы келетін көрінеді. Әртүрлі реформа болып жатыр жағдай. Қаншама министр ауысқанын білесіздер. Соның барлығы өз командасымен өз новый жаңа идеяларын тастайды. Сондықтан газ тест деп атыр, басқа деп атыр. Біздің кезімізде мысалы тест болған жоқ. Адамның жаңағы психологиялық жағдайын, қаншалықты білікті, мектеп кезінде жақсы оқыған бала шығар, ал оны келді, тест келді, оны жаман жағдайға келтір. Сонымен қатар бірнеше халық қалаулылары бірінші курс студенттерінің оқу бағдарламасын өзгертуді ұсынды. Олар мамандыққа мүлдем қажетсіз пәндердің оқытылатынын меңзеген. Алайда депутаттар тілегі білім жүйесі 12 жылдыққа ғана көшкен соң орындалатынын айтты. Біз таңдаған мамандыққа сай сабақтар бізде аз болады. Көбінесе мысалы өмірде қажет емес, онша қажет емес сондай сабақтар бізге көп қосылады. Мектеп кезінде оқыған программаларды енді соңғы состав қайталап отырамыз, а оның қандай керегі бар деп ойлайсыз? Қажет па? Әрине қажет. Не себепті? Өмір талап етеді ғой, жаңағы қайталамаса жаңағы алдынан шығады ғой, жалпы айтқанда қайтадан. 5 жылдан бері көтерілген мәселенің тағы бірі ұлттық бірыңғай тестідегі орыс тілі. Орыс мектептегі қазақ тілінің ұпайы. Аттестатқа жазылғанмен оқуға түсер кезде оның керегі көктейін. Ол бітіруші оқушылардың кемінде 1 сағат уақытын зая кетіреді. Бірақ мәселенің де жақында шешілуі екіталай. Үмбетәлі Меймеш, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.